Қымбатты көрермен, бүгін Бішкек қаласында құрылғанына 15 жыл болған түрік мемлекеттер ұйымының 11-ші саммиті өтті. Негізінен енді бұл мемлекет түрік мемлекеттер ұйымына 5 мемлекет үші және 2 мемлекет бақылаушы ретінде қатысып жатыр. Және осы мемлекет басшылары бүгін нақты жұмыс істейтін қандай шешімдер қабылдады? Бұл шешімдер 160 миллион халқы бар түрік мемлекеттер ұйымында өмір сүріп жатқан қарапайым азаматтардың тірлігіне қалай әсер етеді? Бүгін ашық алаңда талқыласақ. Ассаламу алейкум. Ұлттық арнада ашық алаң, студияда Ерғанат Көпжасар. Енді жан жағымыз үлкен саяси науқандарға толып жатыр. Осы саяси науқандарды, саяси өзгерістерді талқылау үшін өздеріңіз сияқты кәнігі мықты сарапшыларды шақыруға тура келді. Рахмет уақыт тауып келгендеріңізге. Алдымен өздеріңізді таныстырып өтсем, экономика ғылымдарының кандидаты, қолданбалы этносаяси зерттеулер институты, мониторингтік зерттеу орталығының директоры Дінмұхамед Ғали. Және саясаттанушы Ерлан Ахмади. Ахмеди. Кешірім сұраймыз. Халықаралық сарапшы Жанат Момынқұлов, президент жанындағы Қазақстанның стратегиялық зерттеулер институтының бас сарапшысы Әйгерім Әбдірашитова. Қош келдіңіздер, уақыт тауып келгендеріңізге тағы да рахмет айтамын. Негізгі осыдан бірер сағат бұрын мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев президент сайлауында жеңіске жеткен Дональд Трампты құттықтаған еді. Бұл Америка Құрама Штаттарының тарихындағы ең қымбат, ең тартысты және ең интригаға толы саяси дода болғаны сөзсіз, және оны бүкіл саясаттанушылар да, саясаткерлер де дәл осылай бағалап жатыр. Тіпті осы сайлау науқанына кеткен бюджеттің өзі Қазақстанның бюджетінің 1/4 бөлігін құрайды екен. Ойлап көріңіздер. Қымбат спикерлер, енді Орталық Азияның саммиті болғаннан кейін сұрақты сол түрік мемлекеттер ұйымының саммиті болғаннан кейін сұрақты осымен байланыстырып қойсақ дұрыс болатын шығар. Егер де Дональд Трамптың осы президент болып сайланғаннан кейін, әрине инаугурация өткеннен кейін айтып отырмыз, Дональд Трамптың түркі мемлекеттерінің ұйымына деген көзқарасы, саяси ұстанымы және Орталық Азияға қатысты саяси қадамдар қандай болмақ? Енді шын айту керек, Дональд Трамптың қайтадан президент болып сайлануы бұл ерекше бір камбэк, қайта оралу. Енді 2016 жылы бизнесмен, белгілі тележүргізуші ретінде сайлауға түссе, енді осы жылы кәнігі саясаткер, яғни саясаттың суығын да, ыстығын да көрген, тәжірибесі сондай бар адам ретінде сайлауға түсіп, осы 8 жылдың ішінде жеңіске де жеткен, жеңілісті де көрген, нәтижесінде тағы да бір күн осында жеңіске жетті. Енді Трамптың America First деген саясаты бар. Яғни біріншіден жалпы Американың ішкі саясатына көп мән береді, Американың экономикасын көтеру. Ал егер сыртқы саясатқа келетін болсақ, әрине, егер де ақштың соңғы бір 50-40 жылдық тарихын қарайтын болсақ, бірнеше президенттер сайланған, сол президенттердің тұсында міндетті түрде бір соғыстар болған. Вьетнам соғысы болсын, Ауған соғысы болсын, иә, мысалға Югославиядағы соғыс. Бірақ осы Трамптың тұсында 16-дан 20-шы жылға дейін осы 4 жылдың ішінде ешқандай соғыс болған жоқ Американың қатысуымен. Яғни Трамптың негізгі ұстанымы соғыс болмау керек, бейбітшілік болмау керек. Ол кісі жалпы осы Украина, Ресей мәселесі бар, таяу шығыс мәселесі бар. Бұл кикілжіңдерді, бұл соғыстарды дереу уақытта, азғантай уақытта шешем, соғысты тоқтатам деген осындай ұран тастаған болатын. Әрине, Трамптың Путинмен айталық, басқа да Си Цзиньпин, Еуропада Орбан сияқты қандай қарым-қатынасты орнатқан жақсы білеміз. Мүмкін осы тәжірибені ескере отырып, әрине, саясатта жеке қарым-қатынас өте үлкен рөл ойнайды. Сондықтан да менің ойымша барлық тырнақшаның ішінде қаруларды қолданатын болады. Менің ойымша, әрине, осы таяу шығыстағы мәселе болсын, жаңағы шығыс Еуропадағы мәселе болсын, біздің Орталық Азияға, біздің түркі елдерінің кеңістігіне өзінің мультипликативті кері әсерін етеді. Әсіресе экономикаға болсын, мысалы біздің транзиттік жолдарымыз. Кері әсерін тигізеді? Кері әсерін етеді. Егер де Трамп шынымен де осы соғыстарды тоқтатса, әрине, біздің өңір үшін, түркі мемлекеттері үшін экономиканы мысалы қайтадан дамытып, дұрыс жолға қойып, жаңа орта дәліз дамытуға мысалға бағытталған жоспарларды ойдағыдай іске асыруға мүмкіндік береді. Әрине, ол әзірше болжам, теория тұрғысынан. Енді 20 қаңтар келесі жылы инаугурациядан кейін
Трамп өзінің жұмысын бастайтын болады. Әрине, менің ойымша осы бағыттарға басымдық беріп шешуге тырысатын болады. Қосып кетейін дегенім, жалпы мынау Америка Құрама Штатының президенті Трамптың келуі, ол айтып кеткендей, сыртқы саясатқа өз әсерін тигізеді. Ол дегеніміз, ол қазіргі кезде бірінші мәселе, ол қарастыратын Америка құрамындағы 40 штатындағы ішкі мәселелерге көп көңіл бөледі. Ал сырттағы, мысалы, әртүрлі экономикалық, интеграциялық ұйымдарға, мысалы, ондай-сондай бұрынғыдай басқа президенттер сияқты, ондай мән бермейді. Сондықтан осы қазіргі кезде құрып жатқан әртүрлі Орта Азиядағы және басқа елдермен құрып жатқан экономикалық, интеграциялық ұйымдардың зоры арта бастайды. Себебі осының арқасында біз осы елдегі мекендеген елді мекендер тек қана осы бір-біріменен бірлесіп, бір-біріменен ұйым құрып, осының арқасында жоғарғы белестерге жететін өзі сенімдігі арта бастайтын біз көріп отырмыз. Бұрындығы жағдайларда, мысалы, Америка Құрама Штаты міндетті түрде өз осындай жалпы болып жатқан басқа елдердегі болып жатқан әртүрлі экономикалық ұйымдарға өздері ілесін, септігін тигізіп, әсерін тигізіп отырады. Ал енді қарап отырсақ, сыртқы саясат өзгереді. Әр өңірде болып жатқан интеграциялық өңірлер өз бетімен дами бастайтын біз көреміз енді. Әріптесіміздің пікіріне қосылам. Өйткені Трамптың қайта келуімен бірге деглобализация, яғни глобализация біраз тоқтап, регионализация, аймақтану процесі дамитын болады. Оны бүгін Лавров та айтты, оны сарапшылар да айтып жатыр. Яғни аймақтар бойынша интеграциялық процестер күшейеді. Енді Трамптың келуі әлемдік экономикаға үлкен бір шок алып келеді деп айтуға болады. Өйткені биржаларға әсер етеді, басқа да өзгерістер, барлығы күтіп отыр. Біздің түрк әлемі осындай Трамптың келуіне қаншалықты дайын, Орталық Азия қаншалықты дайын деген сұрақ. Әрине, бізге тікелей әсерлері болмайды, бірақ айналмалы. Айналып келген кезде халықаралық экономика, халықаралық келісімдерге ықпал ететіндіктен, Украина жағдайы, Израиль бар, Қытай бар, осы факторларды ескерген кезде міндетті түрде осы үштіктің ортасында орналасқан түрк әлемі Орталық Азияға жанама әсерлер міндетті түрде болады. Мысал айталық, Трамп келіп Украинада соғысты біраз тоқтатып, Путинмен келісімге келетін болса, Ресеймен тиімді келісімге келетін болса, ол міндетті түрде біздегі жағдайға да жанама түрде әсер етеді. Сонымен қатар, мысалы, Иранға қарсы түрпідей тиетін болса, ол жағдайда қауіпсіздік жағынан бізге де міндетті түрде әсерлер болады. Қысқаша айтқан кезде, біздің түркі әлемі осындай регионализацияға өзін қай жерде табаламыз? Яғни аймақтанып жатқан кезде біз түркі әлем ретінде бір аймақ ретінде қалыптаса алдық па? Жоқ, әлде жанама түрде, мысалы, Орталық Азияны алатын болсақ, сіз айтқан Трамп ұсынған C5+ деген, яғни аймақ үлкен державалардың осы Орталық Азиямен жеке қарым-қатынастарында біз осы байланыстарды қаншалықты тепе-теңдікті сақтай аламыз? Біз мына орта күш деп жатырмыз қазір. Түркі әлемінде орта күшке кім жатады? Түркия аймақтық держава. Қазақстан орта күш деп жатырмыз. Әзірбайжан соған кандидат. Өзбекстанның да өзінің бір нелері бар. Венгрия, Мажарстан, ол орталық Еуропада өзінің жаңа бір саясатын Қытаймен, Ресеймен жаңа бір авторитарлы деп айтуға болатын шығар, немесе халықаралық қатынастардағы реализмнің жаңа бір мысалдарын көрсетіп жатыр. Міне осы жағдайда менің ойымша әлемдік саясатта бір жаңа бір трендтер басталатын түрі бар. Америка изоляционизм оқшауланады біраз, әлемдік істерден біраз шегінеді. Міне осы тұста басқа да күштердің бас көтеруі және күшеюі процесі басталуы мүмкін. Мысалы, Ресей өз аймағында, Қытай өзінің Азиясында, басқа да күштер бас көтеруі мүмкін. Сондай ақ араб елдерімен осы Израильдің келісімі, Американың арасында осы Сауд Арабиясының келісімдері, мұсылман әлемімен осы христиан еврейлермен келіссөздер, бұл қаншалықты біздің мұсылман әлемінің бір бөлшегі болып табылатын Қазақстанға, Түркияға әсер етеді. Менің ойымша біз іші бос бір сыртқы каркасы бар түрк әлемі деп аталатын сол структураның ішін толтыруымыз керек. Ал оның ішін қандай мазмұнмен толтырамыз? Қазіргі жаңа заманғы технологияларда, қазіргі мына жылжып баратқан мына құндылықтар заманында, қазіргі мына өте құйтырқы технологиялар заманында, жаңағыдай жасанды интеллект бар, басқа да дезинформация, ақпараттық технологиялар, гибридтің
соғысудың гибридтік түрлерінде біз өзімізді қалай табаламыз? Біз тек қана Түркияға арқа сүйей аламыз ба? Біз тағы қандай альянстар жүйесін құра аламыз? Міне осындай сұрақтар бар. Рахмет. Негізі бұл сұрақтарға өзіңіз жауап беру керек едіңіз сарапшы ретінде. Таудау-таудау түйдек-түйдек сауалдарды қойдыңыз. Сырты іші бос, сырты каркас. Үйімнің ішін қандай мазмұнмен толтыра аламыз деген өте өзекті сұрақ меніңше. Ақш туралы айтайын ба, әлде осы каркасқа қатысты пікір? Негізі іші бос деп айту меніңше, негізі бұл үйімнің құрылғаны шамалы уақыт қана өтті. 15 жыл. 15 жыл бұл халықаралық қатынастар тұрғысынан қарайтын болсақ, бұл өте аз мерзім. Осы уақыт аралығында түркі мемлекеттері арасында бірінші кезекте экономикалық байланыс орнатуға бағыттар жасалды. Қазір кезде сауда көлемі жағынан болсын, кедендік тексерістері жағынан болсын, қандай да бір жеңілдіктердің бар болуы, ол тікелей осындай ұйымдардың өзінің жұмысын нәтижесін көрсетіп отыр. Өйткені бізде қазіргі уақытта түркі мемлекеттері арасындағы өзара байланыс қалай дамиды, соған қарай осы аймақтың ықпалы арта береді. Егер де өзара байланыс артып, мемлекеттер арасындағы шекаралар бір-бірінен ашық болып, қандай да бір кедергілерді қазір кезде цифрландыру дейді, басқа да жолдармен жеңілдетіп жатыр ғой. Сол арқылы жеңілдетсек, аймақта қазір біз өте бір үлкен жобаны үнемі айтып жүреміз ғой, ол орта дәліз. Транскаспий шекарасы арқылы, одан бөлек Қытаймен басқа елдерді байланыстыратын коридор дәліздерді құру жайында. Егер оларды құратын болсақ, жалпы түркі мемлекеттерінің аймағында 178 миллионға жуық халық тұрады. Яғни үлкен демографиялық жағынан болсын, жаңағы әлеуеті жағынан үлкен аймақты біз бос деп айтқан кішкене бір асығыстық болар. Екені осы аймақтың... Халықтық тұрғыдан айтып отырған жоқ қой. Жалпы ынтымақтастық, экономикалық, стратегиялық әріптестіктер, алыс-беріс, барыс-келіс деген сияқты мәселелерді айтып отыр жаңа мырза. Салмағы жағынан, саяси салмағы жағынан. Егер де осындай тараптар күшейген сайын, салмағы әрине артатын болады халықаралық қатынастар жүйесінде. Тағы мен қосып кетейін дегенім, жалпы бізде Қазақстанда 90-шы жылдармен салыстырған кезде демографиялық компонент өзгерді. Ол дегеніміз, мысалы қазіргі Қазақстанда түрк тілдес этностардың өсуі қатты байқалады. Оған дейін мысалы 90-шы жылдарда мысалы славян этностарының көпшілігі болғандықтан, сондықтан ол да мысалы бір шетінен сыртқы саясатқа да әсерін тигізді. Қазіргі жағдайға келетін болсақ, этнодемографияның доминанттан өзгеру, оның ішінде мысалы өзбектер 300 мың болған кезінде, қазір 600 мыңға жетіп отыр. Ұйғырлардың саны артып жатыр, әзербайжандардың саны артып жатыр. Осының бәрі Қазақстандағы ішкі мысалы әлеуметтік, экономикалық үрдістерге де әсер тигізіп жатыр. Енді де мына осының компонентін, түрік тілдесін компонентін өсуінің арқасында енді сонда да сыртқы саясатқа да әсерін тигізеді. Себебі мынау мысалы өзбектерді алатын болсақ, әзербайжандарды алатын болсақ, қырғыздарды алатын болсақ, бізде бәріміздің ортақ дәстүріміз бар, дініміз бірге ортақ. Сондықтан осы мәселе бойынша интеграция жасаған кезде ол өте жақсы, мысалы, серпін беретін мен сенімдемін. Сондықтан мына жерде мына экономикалық интеграцияның жалпы бір заңдылығы міндетті түрде экономика интеграция жүзеге асырылып жатқан кезде бір мықты мемлекет артынан локомотив ретінде басқа мемлекет тартқан кезде сонда ол экономикалық интеграцияның ұйымдары алға жылжиды. Сондықтан мына жерде Түркия елі мысалы алға осы регионализацияны пайдаланып, дүниежүзінде қазір регионализация пайдаланып, түрік мемлекеті осы инициативаны өз атына алып, осы түркілдес мемлекеттердің арасында осы алғы шартын бастайтын мен сенімдемін. Сондықтан мынау үлкен қазіргі бізге осы дүниежүзінде үлкен бір жол болып тұр. Ашық ашылатын түркілдесті нағыз интеграцияға түсетін жақсы мүмкіндік болып отыр деп сенімдемін. Рахмет. Мынау әлемдік аренада әртүрлі ұйымдар бар ғой. Әскери ұйымдар бар, басқа да ұйымдар, саяси ұйымдар бар. Бірақ олардың әрқайсының салмағы әртүрлі. Әлемдік саяси шешімдерге ықпал ететін. Дегенмен осындай гигамон ұйымдарға болашақта ықпал ететін біздің түрік мемлекеттер ұйымының потенциалы бар ма? Аздау болса оны қалай қалыптастырамыз? Қалай ілгерілетеміз? Әрине, егер де кеңірек қарайтын болсақ, кеңірек қарайық. Түркі мемлекеттерінің интеграциясы 15 жыл бұрын емес, сол 90-шы жылдардың басынан басталды емес пе? Тұрғыт Өзалдың кезінен бастады. Сүлейман Демирел кезінде. Яғни, былай қарасаңыз, 30 жылдың ішінде әртүрлі деңгейдегі саммиттер, әртүрлі бағыттағы ұйымдар құрылды. Сонымен қатар бүгін мемлекет басшысы осындай бір мәселе көтерген болатын.
жалпы түркі мемлекеттерінің ортақ ақпараттық кеңістігін құру. Бірақ бұл мәселенің айтылуына бір 10 жылдай уақыт болған шығар. Бірақ өкінішке орай бір тұтас бір телеарна әлі ашылған жоқ. Мысалы айталық, қазақ азаматтары Түркияда не болып жатқанын, мысалы саяси, экономикалық жағдайын білмейді. Немесе өзбектердің Қазақстанда не болып жатқанын білмейді. Мысалға осындай бір теория тұрғысынан емес, енді практикалық тұрғысынан телеарна ашу мәселесі тұр. Айталық, жаңа мәдениет саласы жағынан келетін болсақ, енді Түркияның кинематография жағынан қандай дамып кеткенін жақсы білеміз. Мысалға, елге осы түркі мемлекеттерінің өнер адамдары, режиссерлары, киногерлері бірігіп, мысалы бір үлкен туынды түсірмеске айтты. Қорқыт фильм түсірілді қой. Жоқ, менің ойымша бір масштабты, бір әлемге көрсететіндей, жаңа Троя сияқты деңгейдегі бір Атилла туралы айталық, үлкен бір тарихи киноны түсірсек айталық. Түріктің тәжірибесі бар, біздің актерларымыз бар, басқа түркі мемлекеттер бар. Осында бір үлкен жобаларды іске асырсақ, менің ойымша дұрыс болатын еді. Өкінішке орай, көп жағдайда әрине осындай әртүрлі мәлімдемелер декларативті түрде ғана қалады. Қағаз жүзінде көп жағдайда іске аспай қалады. Менің ойымша осы рухани жағынан болсын, ақпараттық жағынан болсын, мәдени жағынан болсын бірігу үшін тек қана жаңа мемлекет басшыларының деңгейінде емес, халық деңгейі болсын, әртүрлі жаңа ведомство, министерство деңгейі болсын, өнер адамдары деңгейінде болсын, осында бірлесіп әрекет әсер ету керек. Жаңа сіздің сөзіңізге келетін болсақ, әрине түркі мемлекеттерінің ұйымы өте ерекше ұйым, өйткені осы ұйымның ішінде НАТО-ға да, ОДКБ-ға да мүше мемлекеттер бар. Яғни мүлде бөлек екі түрлі әлемнің, былай қарасаңыз, ұйымдарының мүшелері. Біреуі батысқа қараса, біреуі шығысқа қарайды. Сонымен қатар айталық, Шанхай ынтымақтастығы ұйымы бар. Яғни осы ұйымға мүше мемлекеттер бар, осы ұйымға мүше болған ниетті Түркия мысалы мемлекеті бар. Әрине осындай жағдайда бір тұтас саяси көз қарас қалыптастыру, бір тұтас саяси бір қадам жасау өте оңай емес. Айталық, мысалы Орбанды алатын болсақ, Мажарстан мемлекеті, дәл Еуропаның ортасында орналасқан Еуроодақтың мүшесі, демократиялық мысалы мемлекеттердің ортасына орналасқан мемлекет. Әрине көп жағдайда мүмкін осындай саммиттерде қабылданатын құжаттардың іске аспауы осыдан да болуы мүмкін деп ойлаймын өз басым. Бірақ осыған қарамастан, менің ойымша, әрине Ердоған саясаты болсын, біздің президенттің саясаты болсын, Орбанның саясаты болсын, әлемді мысалға глобалды солтүстік, глобалды оңтүстік деп бөлмей, бір тұтас ретінде қарау, және осы кеңістікте, жалпы осы түркі мемлекеттерінің бір ерекшелігі, жаңа мен Ердоғанды айттым, Орбанды айттым, біздің мемлекетті, біздің бір ерекшелігіміз, біз батыспен де шығыспен де бір араласуға, олармен тең қарым-қатынас ұстануға, яғни көп векторлы, мультивекторлы саясат ұстануға тырысамыз. Әрине осының бір пайдасы да бар. Тағы да қайталап өтейін. Әрине менің ойымша кей жағдайларда түркі интеграциясына да өзінің бір осында кесірі бар. Бірақ не де болса, менің ойымша ары қарай оны жеделдету керек, жаңа айтқан жобаларды іске асыру керек. Әрине саясат жағынан қиын болса, осы мәдениет жағынан біріксек. Жаңа бүгін түркі елдерінің ортақ әліпбиі туралы айтылған болатын. Әрине бұл әліпби бір екі ай бұрын талқыланып қабылданған болатын. Бірақ әрине сол әліпбиге де сұрақтар бар. Мысалы мен қазақ азаматы ретінде әрине біріншіден бір сұрақ туындады, неліктен і әріпі көрсетілмеген? Біз і әріпін осы ортақ әліпби арқылы қалай белгілейміз деген сияқты. Менің ойымша әлі де жетілдіру керек. Осындай бағытта айталық, мысалға кейбір әртүрлі мысалға жиындарда түркі мемлекеттерінің өкілдері айталық ортақ тіл туралы айтады. Ол қалай болады, мысалы түркі мемлекеттерінің мысалға мүмкін шағатай тіліне ұқсас бір осындай бір тіл ойлап табамыз ба деген сұрақ. Енді біздің тіліміз ғой, біздің тілде сөйлесін. Енді менің ойымша бір нейтралды, бейтарап тіл болу керек деп ойлаймын өз басым. Мысалы әрине әр мемлекет, әр халық өзіне қарай көрпесін тартатын болады, бірақ менің ойымша осы жерде бір осындай бір тұтастық идея болу керек деп ойлаймын. Менің ойымша потенциал зор. Қай жағын алып қарасаңызда, батыс пен шығыстың, оңтүстіктің, солтүстіктің ортасында орналасқанбыз. Энергетикалық ресурстар, адам ресурстары өте зор. Сонымен қатар да әрине экономикалық потенциалымыз болғанымен, шын экономикалық жағдайымыз жеңілдеу. Салмағымыз жеңіл. Барлығын қосқан кезде де салмағымыз жеңіл. Менің ойымша Трамптың келуімен Еуропа оянатын болады.
сонымен қатар Түркияға да бұл қозғау салады. Түркия өзін жаңа осы әртүрлі аймақаралық нүктеде орналасқан аймақтық алпауыт держава ретінде өзінің әскери потенциалы, басқа да потенциалын қолданып, жаңа бір интеллектуалды деңгейге өту мәселесі. Қазір Өзбекстанда, Қазақстанда, Әзірбайжанда, Түркияда, басқа да түркі әлемінде болып жатқан осы бір толқыныс, жанданыс шынайы қадамдарға, шынайы интеллектуалды барлығымызды біріктіретін, жаңа бізге бір мағына ашатын, қазіргі біздің мына бірлігімізге жаңа бір мағына беретін және де әлемдік деңгейде біз түркі әлем ретінде, орталық ретінде не ұсына аламыз? Мысалы, жанымызда Ресей бар. Оған қалай төтеп бере аламыз? Ақпараттық тұрғыдан, мағыналық тұрғыдан. Қытай келе жатыр. Қытаймен қалай әрекет жасаймыз түркі әлем ретінде? Түркі әлемі Қытай түркі әлемін қалай ма? Үлкен сұрақ. Және онымен қалай жұмыс жасай аламыз? Сол сияқты менің ойымша, мысалы, Америка Трамп алғашқы Орталық Азияға сапарын қай елге жасайды? Жасай ма? Менің ойымша жасайды. Орталық Азияға жасайды. Бірде бір президент келген жоқ ақыштың. Әлде келген жоқ, дұрыс айтасыз. Сондықтан да әртүрлі мына әлемдегі жаңа қалыптасып жатқан халықаралық қатынастардағы мына реализм мектебінде ескере отырып, біз өзіміз орнымызды қалай таба аламыз? Мысалы, жаңа айтып отқан құрақ көрпе сияқты аймақ қой түркі әлемі деген. Әртүрлі нәсілден, әртүрлі тілдеріміз бар, әртүрліміз түркі әлемі. Сондықтан осылардың бәрін басын қосатын не болады? Қандай құндылық болады? Дініміз бар, тіліміз бар, мәдениетіміз бар, бірақ одан бөлек интеллектуалды деңгейде біз өзімізді әлемге кім ретінде көрсетеміз? Біздің кімдігіміз, identity, кімбіз біз? Азиатпыз ба, жоқ әлде түркі деген бөлек бір қалыптасып келе жатқан бір орталықпыз ба? Мен бағана айтып отқаным, іші бос дегенім сыни көзқарасым. Болашақта болатынына, қазіргі жастардың қалыптасуымен, қазіргі мына жаңа технологиялардың келуімен, сонымен қатар мына бізде сырттан қысып атыр. Украинада соғыс, және де мына ақыштың Ауғанстаннан кетуі, сонымен қатар Қарабақ соғысы, бұлардың бәрі біздің түркілік сананың революциялық деңгейде соңғы 4-5 жылдың ішінде өсіп кетуіне әсер етті. Біздің арамыздағы барьерлер қазақ пен өзбектің, қазақ пен әзірбайжанның, басқа да түркі ұлттарының арасында барьер, кедергі алынып тасталды. Біз қазір бір-бірімізді басқа деп қарамаймыз, біз бір-бірімізді айынды деп қараймыз. Бұл өте үлкен бір өзгеріс осы. Қарабақ соғысының эффектісі, сонымен қатар Украина соғысының эффектісі. Деколонизация, отарсыздану, біздің кіндігіміздің, біздің болмысымыздың жандануы, осылардың барлығы сырт қысыммен бірге келе жатыр. Ал енді іштен не шығады? Іштен не бере аламыз әлемге? Біздің ішімізде әлемге ұсыналатын бір құндылықтар, өнім, идеялар бар ма? Осыны біз түркі әлем ретінде осындай идеялар талқылауымыз керек та, әрине латын маңызды, латын ол біздің жаңа заманға жасайтын қадамымыз болады. Біз оны қазір талқылаймыз. Жанат Мырза, үзілістің уақыты келген екен, расымен де түркі әліпбиі. Түркі әліпбиі дегеніңіз дұрыс шығар, иә? Түркі әліпбиі қолдану аясы қандай болады? Оның мына елдердің әліпбиіне жалпы енгізілуі, оқу жүйесіне енгізілуі қалай жүргізіледі, алгоритмі бар ма деген сұрақтарды үзілістен кейін талқыласақ. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен. Бүгін Бішкек қаласында түрік мемлекеттері ұйымының 11-ші саммиті өтті. Енді ұйымның құрылғанына 15 жыл деп айтып жатырмыз. Я, интеграция тәуелсіздік алғанға дейін де басталған болуы мүмкін. Оның сонау кезінде Кемел Ататүріктің өзі айтып кеткен. Түптің түбі түрік мемлекеттерінің осындай ұйымы құрылатын болжап, бағдарлап айтқан азамат етін. Әрі қарай жалғастырсақ, сол айтудың соңы бүгін міне түркі мемлекеттер ұйымының әліпбиі бекітілген мемлекет басшысы жеткізді. Бір-екі ай бұрын жаңа Ерлан Мырза өзіңіз айтып жатсыз ғой. Енді осы әліпбидің қолдану аясы қанша жылдан кейін жаппай қолдануымыз мүмкін? Және осыны біз бірден қабылдағанымызда дұрыс шығар, қабылдағанымыз. Өйткені қараңыздаршы, Қазақстанның өзінде латын әліпбиі басталғалы бері қаншама нұсқа түсті. Қаншама ғылыми академиялар, ғалымдарымыз талқылады. Бірақ 40 пышақ болып келе жатырмыз. Біз өзіміз бір ел бола тұрып, бір әліпбиі қабылдай алмай келе жатырмыз. Мына жерде 5 мемлекет бір әліпбиді бекітіп отыр. Иә. Негізі әліпбиді жасауға бізде бұған дейін де осындай әрекеттер болды.
1920 жылдары алғашқы рет сондай барлық түрк әлеміне ортақ әліпби жасау керек еді. Одан кейін барып тәуелсіздік алғаннан кейін 91 жылдары бұндай жұмыстар жасала бастады. 91 жылы жасалған әліпби негізі Әзербайжан мен Өзбекстанда алғашқы кезде қолданысқа енгізілді. Бірақ та әрбір тілдің өзіндік бір ерекшеліктері болады ғой, дыбыстары болады. Сол жағынан сәйкессіздіктер болғандықтан халық қабылдауы қиын болғаннан кейін Әзербайжан кейіннен әріптерін өзгертті. Өзбекстан тіпті алфавиті қайтып өзгертіп 26 әріптен тұратын жаңағы латын әліпбиіне ауысты. Яғни қарап отырсақ, шынымен жаңа сіз кеткенде, шынымен де барлық елдерді тоғыстыратын, барлық елдер үшін ұтымды болатын әліпбиді жасау бұл өте күрделі процесс. Себебі әр тілдің өзіндік ерекшелігін ескеру керек. Мысалы, бір әріпте өзекті болса, қандай да бір әріп екінші тілде ол қолданыста болмауы мүмкін. Сондықтан да меніңше, бұл әзіргі уақытта әліпбиді жалпы енгізу, бұл идеологиялық тұрғыдан қажет нәрсе. Жалпы осыларды бізді біріктіретін бірден бір құрал ретінде арқасында бәлкім тіліміз ұсақ бітетін шығар. Бір құрал ретінде қолдануға болады, ал артынша ол қаншалықты ол қолданысқа енгізу үшін міндет бірінші кезекте ол біз оқу керекпіз бұл тіл, сол әліпбиді қолдану арқылы кітаптар жазылу керек, оқытылу керек. Мысалы, егер де бала мектеп жасындағы балаларға мектепте оқытатын болсақ, ал ересектерге ол қалай іске енгізіледі? Өзіміздің де айтып кеткенде әліпбиімізбен әлі сұрақтар өте көп болғандықтан бұл тұрғыдан меніңше қазіргі уақытта бұл тек қана идеологиялық рөлді атқарады. Оны шынымен қолданысқа енгізу үшін әлі өте ұзақ уақыт керек. Оған міндетті түрде жазушылардың да қатысы болу керек, журналистердің да қатысы болу керек. Бұл жан жақтан енгізілетін нәрсе. Тек қана саяси шешіммен ғана бірден қолданысқа енгізіліп кететін нәрсе емес. Жаңа ой қойсам дедіңіз ғой. Иә. Бұл алфавит өте маңызды, өйткені қазіргі жаңа заманда жасанды интеллекттің көмегімен ортақ түркі тілі ойлап табылуы мүмкін. Жасанды интеллект оны өзі ойлап табуы мүмкін. Сондықтан да біз өзіміздің тілімізді жақындастыратын, бір-біріміздің түсінігімізді жақындастыратын осындай құралдар пайда болуы мүмкін болашақта. Ал енді дәл қазіргі келсек, кешегі бүгінгі латын әліпбиінің қабылдануы өте үлкен оқиға деп ойлаймын. Өйткені оған дейін талай жұмыс жасалды. Түркі академиясы, басқалар жұмыс жасады. Бұл символ өте маңызды, таңба өте маңызды. Осындай ортақ таңбаның болуы бұл бірте-бірте іске асатын болады және жастар тарапынан да жаңа түркі қоғамдар тарапынан да бұл қабылданатын болады деп ойлаймын. Оны енгізудің нақты жоспары жасалу керек. Және де Қазақстанда латын әліпбиінен бұрын бұл әліпби қолданылып кетуі мүмкін. Өйткені Қазақстанда бұл жай келе жатыр. 29-ға дейін бұл мәселе шешілмеуі де мүмкін. Ал енді бұл мәселені біз азаматтық қоғам ретінде, жастар, жаңа платформалар ретінде мемлекеттен тыс өзіміз қолдана бастасақ, ол жағдайда бұл процестер анағұрлым тез жүреді. Өте жақсы. Қымбат спикерлер, ары қарай жалғастырсақ, біз енді әрине мәдени рухани байланысымыз нығайып келе жатыр, ал ғылым білім саласында қаншалықты бірге алудамыз деген сұрақ бар, өзекті мәселе. Қазір біз байланысқа Түркиядан халықаралық сарапшы Эрзинжан Бинали Йылдырым университетінің профессоры Айнұр Ноғаева ханымды қосқымыз келіп отыр. Айнұр ханым, кеш жарық, амансыз ба? Кеш жарық, қалай естіліп тұр? Енді мына бүгінгі түркі халықтарының саммиті, түркі ұйымының саммиті түрк баспасөздерінде қалай жазылып жатыр, нендей ақпарат тарап жатыр? Осыдан бастайықшы сұрағымызды. Рахмет, я оны қазір жауап беремін, бірақ қазір бір сағат, жарты сағаттай болды, спикерлер тыңдап отыр, қосатын екі нәрсем бар, соны қосып жіберейін, сосын сұрағыңызға жауап берейін. Жақсы. Біріншіден, тура бір жыл бұрын, осы жаңа дейін айтылып кетті ғой, кинематография туралы. Тура бір жыл бұрын, 4 қазанда 2023 жылы түркі әлемі кинематограф одағы құрылған екен. Соның мысалы Өзбекстан мәдениет министрі кинематография агенттігімен Түрксой, білесіздер, түрк әлемімен осы культура жағынан да мәдениет жағынан ең басты ұйым. Сонымен бірлесе отырып, осы Жібек жолының Інжу маржаны Ташкент кинофестивалі аясында дүниежүзілік түркі кинематографтар форумы өткізілген екен. Сол форумға Әзербайжан, Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан және Түркия елдерінен 100-ге жуық режиссер, сценарист және актер
кино өнерінің өкілдері қатысқан екен. Соны айтқым келген, себебі ол қазір бір жыл бұрын құрылған одақ. Қазірге дейін не істеп жатыр, оны әрине сұрауымыз керек, бірақ осындай одақ бар. Екінші нәрсе, жаңа қалай құрамыз деген бір ағайымыз айтып кетті, іші бос болды ма деген сияқты. Сол екінші мәселе әсіресе осы мектептерде, университеттерде осы ортақ ой пікір қалыптасу керек деп ойлаймын өз басым. Себебі ең басты мәселе осы. Мысалы, проект болсын немесе жаңадай магистрлік, докторлық диссертациялары ортақ тақырыптар болу керек. Осы себебі біз бір түрк әлемі деп айтамыз да, саммитке дейін айтамыз да, сонымен қаламыз. Сондықтан ол ой пікір кезінде бөлініп кетті. Сол жағынан қазірден оны біз қайтадан жаңғыртуымыз керек. Қазіргі осы неге келетін болсақ, әрине бүгінгі осы ақыштағы сайлау ең басым жаңалық болды. Дегенмен мен де осы өзім бірнеше топтарымыз бар. Сол жерде бүгінгі саммит өте жаңадай не жасалды, қандай жаңадай баққа шыққан нәрселер бар, шықпаған нәрселер бар. Сол сияқты бүкіл болып жатқаны кешеден бері не істелді, сол бәрі талқыланып жатыр. Бақта жаңа айтып отырғандай, бақта да топтарда да осы түркі әлемі деген түркі елдерін ынтымақтастығы, интеграция туралы ойлаған осы мақсатпен жұмыс деген ғалымдар болсын, жаңадай бақ өкілдері болсын, осы тақырыпқа өте ерекше мән береді деуге болады. Себебі ол өте маңызды, осы әсіресе Түркияда жаңадай мемлекеттік бақ болсын немесе жаңадай барлық жерде оны көруге болады. Өзім басым түркі мемлекеттерінің осы халықтардың қайтадан бір-біріне жақсы өзара қарым-қатынастар болуын негізі тарихи құбылыс деп санаймын. Негізі себебі қаншалықты басқа ойлар айтылса да менің ойым осы. Неге десеңіз, бұл совет дәуірінен бұрын тіпті совет одағы кезінде де түркі халықтарын бір-біріне жақын сезінуі, бір-бірін қолдауы тарихте болған нәрселер. Осыны ұмытпауымыз керек. Әрине, өзім тарихшы болғасын, Қазақстанда тарих бітіргенмін, сол жағынан білемін да. Осы жаққа келгеннен кейін ол көрінді. Мысалы, біз тарихтегі қиын кезеңдер бөліп біле деген саясат болды ғой. Солдың кесірінен біз қазір ұмытылып қалған жағдай секілді. Әсіресе біздің аймақта. Бірақ Түркия елінде олай емес. Түркияда мысалы алыстағы бауырыма деген өлеңді жазған Мағжан Жұмабаев өте құрметтейді осындай. Кімге сұрасақ біледі көбісі. Жатқа біледі. Немесе мысалы Мұстафа Шоқайдың менің екі отаным бар, біреуі Түркия деген. Осы жақтағылар жақсы біледі. Сондықтан мен бүгін қолға алған мақаламда да Жеген Шафактың жазамын осында назар аударуға тырысқаным, себебі қазіргі таңда осы түркі елдерінің әрекеттері, түркі елдерінің ынтымақтастығын нығаю, қайтадан осы бауырлас елдердің қатынастарын жаңарту деуге болады. Қазір елдер дамып жатыр, дегенмен бірлік болса, одан да әрі көп іс атқаратынымыз деп санаймын негізі. Бір нәрсе тағып келейін, сұрақ болса жауап берейін. Неге десеңіз, қазір айтып отырмыз, тарихта қалмау керек. Неге біз қазір бүгін түркі елдерінің басшылары жиналып жатыр? Себебі қазіргі ілгері не жасай аламыз, иә? Жаңа студияда да бір спикеріміз айтып кетті. Біз осы жаңадай қаншалықты, мысалы, Қытай бір жағынан, Ресей бір жағынан біз не істеуіміз керек, екі жаққа алаңда отыра береміз бе деген сияқты. Меніңше алаңдамау керек. Біз өзіміз жаңадай осы не құрдық па, осы түркі мемлекеттерінің ұйымына. Сол жағынан бір тығыз қарым-қатынас жүргізуіміз керек. Себебі, мысалы, гуманитарлық жағын түсінікті. Совет өкімет уақытынан бері болған нәрселер. Бірақ ең бастысы, қазір мысалы мен Ресей бақты бақылаған кезде, кәдімгідей не болып жатыр, бізге тәуелді болып қалмады ма деген сияқты пікірлерді айтып жатыр. Ол маңызды нәрсе. Себебі мысалы, не айтып кетті жаңа, мысалы әскери жағынан, дұрыс па? Қазір уақытта технологияны ешкімге ешкім бермейді. Әсіресе жаңадай бір жағынан да соғыс жағдайлар болады, жаңадай геосаяси жағдайлар қиындаған сайын. Мысалы Түркия... Айнұр ханым, әскери тақырыпты біз
кейін талқылаймыз спикерлерімізбен. Енді онда қосамыз. Мына сұраққа жауап берсеңіз, жаңағы негізгі сұраққа, сауалға жауап бердіңіз ғой. Өзіңіз білесіз, Қазақстан болсын, мына Орталық Азия мемлекеттері тәуелсіздік алғаннан кейін Түркия тарапынан интеграцияға үлкен қадамдар жасалды. Біріншіден Түркия мемлекетінің кәсіпкерлері, бизнесмендері ең бірінші мешіт аша бастады Қазақстанда. Одан кейін түрік-қазақ лицейі, түрік-қырғыз лицейі, түрік-өзбек лицейі сияқты лицейлер ашылды. Солай ма? Солай. Кейін бұл саяси шешімдерге байланысты, саяси шиеленістерге байланысты бұл лицей білім инновациялық лицейлер болып өзгертілді. Енді алдағы уақытта дәл осындай ортақ білім жүйесі бар. Біз системаны, жүйені қалыптастыруымыз мүмкін бе? Осындай ортақ білім жүйесі бар жоғарғы университеттер, ғылыми орталықтар ашылуы мүмкін бе? Және осы мақсатта қандай да бір жұмыс атқарылып жатыр ма? Қысқа нұсқа жауап берсеңіз, өйткені сіздің уақытыңыз аз қалыпты мына ғаламтор бойынша. Рахмет. Рахмет. Я қазіргі таңда мысалы ортақ университетіміз бар, Есеви университеті, ол қазақ түрік университеті, ол 90-шы жылда келе жатқан, ол қаншалықты мысалы дәрігері болсын, жаңағыдай инженері болсын, қанша адам шығарды, я түлек шығарды, ол қазір мысалы көп адамдармен сөйлескен кезде ол нақты осы Қазақстанға Я ол бір мысал, бір мысал, бір мысал. Я бұл мысал, ең маңыздысы, я сол сияқты мысалы білім орталығы ашылу керек деп ойлаймын. Өзімде бүгін айтып кеткенім осы университеттерде мысалы, қазір айтып кетеміз ғой, неге болмайды деген. Болу үшін не істеуіміз керек? Университеттерде түркі әлемі орталықтарын ашуымыз керек. Сол жерде мысалы Қазақстанда ашылса, мысалы Өзбекстанның, өзің Қырғызстанның ең басты жазушысы кім? Ең басты жаңада ой жаңа философы кім сияқты осындай адамдардың суреттері болу керек, олардың шығармалары болу керек. Сондықтан біздің студенттер түркі әлем жалғастырғымыз келсе осы ойды. Оны нақты әрекеттерге жасауымыз керек, себебі жаңада айтып жаңа саммитке болмайды ол. Жаңа университеттерде немесе жаңадай проект болсын, жаңа диссертация болсын деп айтып кеттім, бірақ сонымен қатар нелер болу керек. Қайтадан сырттан біреуді алу керек емес. Біздің мысалы тарихшылар бар, я халықаралық қатынастар бар, өз мемлекетте жұмыс істедім, халықаралық қатынастар кафедрасы бар мысалы, түркология кафедрасы бар. Сол жақтың мысалы адамдар, мұғалімдері осы түркі әлемімен байланысты Қазақстанға, Түркияға келіп кетеді, Қырғызстанға барады, Өзбекстанға барады деген сияқты. Осылар мысалы біледі, ол жаққа барды. Сондықтан студенттерге осы нақты осы орталықтар болса, олар сол жерде осыны көрсетеді, кабинеттер болса, сол менше ең басты жаңа біздің осы интеграцияны жалғастыру үшін өте маңызды деп ойлаймын. Халықаралық сарапшы Ерзенжан Бинали Йылдырым университетінің профессоры Айнұр Ноғаева бізге байланысқа шықты. Кеңінен талқылап бердіңіз, түсіндіріп. Рахмет айтамыз сізге өзіміз. Әрі қарай жалғастырсақ, енді қымбат спикерлер қосымша айтсам болады ма? Айтып кетті жаңағы ғылыми тұрғыдан бізге байланысын нығайту керек деп. Бізде қазіргі уақытта көбінесе ғылыми байланыстар филиал ашумен жүзеге асырылады. Яғни мысалы бізде Түркияның Гази университетінің филиалы ашылды. Сол секілді бізде Қырғызстанмен, Өзбекстанмен де осындай филиалдар бір-бір мемлекеттерде ашылып жатады. Бірақ бұл жерде тек қана жалпы түрік мемлекет туралы ақпарат таратып қана қоймай, адами капиталға мән беру керек. Өйткені бізде жаңа айтып кеттім бас кезінде халық саны бойынша үлкен аймақ. Бірақ ол халықтың сапасы қандай болады? Бізде қазір президент көп айтады осы жайында. Біз білім жағынан IT бойынша, басқа да бағыттар бойынша даму керекпіз деп. Өйткені қандай да бір мемлекетті ілгері жылжытатын ол бірінші кезекте оның білімі сапасы, адамдардың сапасы, иә, білім сапасы, жұмыс жасау әлеуеті. Сондықтан да қазіргі кезде біз мысалы экономикаға көп көңіл бөлеміз осы түрік мемлекеттер ұйымы аясында. Ал нақты адами капиталды қалай дамыту керек, қалай бізге жаңағы ойлар еркін, жоғары білімді азаматтар бар. Осыларды осы аймақта ұстап қалып, олардың барынша әлеуетін қолдану. Осындай секілді бағыттарға қарай жұмыс барынша жасалу керек деп айтуға болады. Меніңше жаңағы мектепке қатысты мәселе ең тегеурінді болып басталған еді, бірақ тоқтап қалды ғой. Бірақ енді Түркияның медицинасы болсын, Түркияның технологиясы, инженериясы болсын, архитектурасы болсын, енді бізден әлдеқайда алда екенін тағы да бір мойындауымыз керек. Көпір салу болсын, мысалға қазіргі ұшырып жатқан дрондардың өзі бізге үлгі болатын жағдай. Бірақ осыны біз өзімізге енгізе алып жатырмыз ба деген сұрақ туады. Үзілістен кейін жауап берейік. Тікелей эфирдеміз, әрі қарай жалғастырсақ, Әйгерім ханым жаңағы ғылым білім мәселесін айтып жатыр ғой. Адами капитал, адамның сапасы өспей, санасы өспей, біз қанша жерден экономикамызды көтерейік, айналып келіп масылдыққа, талапкершілдікке жоқ болса бер деп сұрайтын халыққа немесе ұлтқа айналып кетуіміз мүмкін.
Бірақ мемлекетшілдік екінші, үшінші орынға ауысса қайтпекпіз. Бізде мысалға мемлекетке біз не бере аламыз демес, біз мемлекеттен не аламыз деген қоғам тәрбиелеп кеткен жоқпыз ба деген енді барлықтарыңыздың іштеріңізде сауал бар шығар. Ал осындай адами капиталды, адамның санасын өзгерту үшін әрине бірінші білім керек екен түсінікті. Бірақ осы білімі интеграция тұрғысынан бір мектепті айтып жатырмыз, бір жоғарғы оқу орнын ғана мысалға келтіре алып жатырмыз. Филиалдық деңгейде ғана мәселе шешіліп жатыр. Жанат мырза, қайту керек. Менің ойымша, біздің министр саясат Нұрбек айтқандай, Қазақстан және түркі мемлекеттері білім хабтарына айналуға болады. Ол үшін қазір күш салынып жатыр, потенциалымыз оған жетеді деп ойлаймын. Өзіңіз жаңа айтып өттіңіз, кезінде түрік мектептері қалай ашылып еді. Жаңа ұрпақты тәрбиелеп шығарды мыңдаған. Сол сияқты соны позитив жағынан қолданып, университеттер, мектептер, әртүрлі білім хабтары. Сол мектептер тәмамдаған министрлер бар ғой бізде қазір мысалы. Түркі әлемінің жаңа интеллектуалдарын қалыптастыруымыз керек та. Мына қазіргі жастардың алысы жаман емес. Оларды тәрбиелейтін, оларды қалыптастыратын біздің болашағымыз солар ғой. Сондықтан да біз қазір соларға жағдай жасап беріп кетуіміз керек, яғни ортақ түркі жастарын бір-біріне жақын менталитет жағынан біздің болашағымызды құратын, болашақ экономикамызды, жаңа технологияларды жасайтын, басқа күштерге бағынышты болмайтын, осындай тәуелсіз, демократия деп айтпаймын, тәуелсіз ойлайтын, осындай жаңа ұрпаққа өте үлкен мұқтаждық сезіледі. Саяси санада дүмпу керек. Саяси сана, еркіндік, экономиканы қалай құрамыз? Жаңа экономиканы кімдер қалыптастырады? Жаңа диджитал экономиканы кімдер, қандай IT мамандар, қандай біздің жаңа ойшылдарымыз, жаңа сарапшыларымыз, мамандарымыз құратын болады? Міне осындай сұрақтарға мен өзім назар аударғым келеді. Яғни білім, адам капиталы, түркі әлемінің оған потенциал жетеді негізі. Біз қазір соны ойлауымыз керек, жастарымызға жағдай жасап беріп кетуіміз керек білім жағынан. Өйткені біз білім жағынан жағдай жасамасақ, ол алаңды Ресей, Қытай және басқалар толтыратын болады. Біз өзіміз толтыруымыз керек. Түркі әлемі өз білім нарқымызды ешкімге беріп қоймауымыз керек. Жастарымызды бөтен мемлекеттің білім берушілеріне беріп қоймауымыз керек. Міне, сіз жаңа айтып мектеп дедіңіз. Мектептер бұлар 30 жыл бұрын басталған жоба. Сондықтан да біз осындай жобаларды, болашаққа бағытталған жобаларды ойластыруымыз керек. Жаңа бір концепциялар сапасын арттыру, осы жағынан көп ойлануымыз керек сияқты. Білім саласын айтып жатырмыз ғой. Жақында Түркия өзінің білім саласына жаңа бір өзгеріс енгізді. Түркияның білім министрлігі география және тарих пәндерінде біздің өңірді Орталық Азия емес Түркістан деп атауға көшейін деп жатыр өздерінің кітаптарында. Бұл идеяны Түркияның президенті Режеп Тайып Ердоған мырза қолдады. Әрине, басқа мемлекеттерде, біздің көршілес мемлекеттерде, басқа мемлекеттерде осы жаңалыққа әртүрлі сыни пікірлерді естідік. Бірақ менің ойымша бір тұтас, бір түркілік сананы қалыптастыруға бұл жаңашылдық, бұл өзгеріс менің ойымша өзінің бір жақсы бір септігін тигізетін болады. Және тағы да осы алфавитқа, әліпбиге оралғым келеді. Жалпы менің ойымша осы қабылданған алфавиттің бірнеше мақсаты бар. Біріншіден бұл алфавит, яғни эталон, бір көмекші нұсқа ретінде, егер де бір түркі халықтары латын әліпбиіне көшетін болса, бұл әліпбиге қарап өзінің таңбаларын ала алады. Екіншіден, жаңа айтылғандай, 90 жылдардан бастап әртүрлі түркі мемлекеттер, өзбек, әзірбайжан, түркмен болсын, латын әліпбиіне көше бастады. Бірақ әрбір мемлекет өзінше таңбалады. Мысалға, өзбектер ағылшын тіліне еліктеп, мысалға, ағылшын тілінің стилінде латын әліпбиін қалыптастырған. Мысалға, Әзірбайжан Түркия қарады, Түркменстан өзінің бір жолын таңдады. Менің ойымша, бұл әліпбидің тағы бір мақсаттарының бірі бір тұтас таңбалар енгізу. Және де үшіншіден менің ойымша, әлі де латын қарпіне өтпеген мемлекеттерді латын қарпіне өтуге итермелеу. Біз мысалы 2017 жылдан бері қанша 7 жыл өтті ме? Әлі көше алмай жатырмыз. Қанша нұсқаны көрдік, иә? Қырғызстан әлі де осы мәселені қолға алған жоқ. Өзбекстан мысалға осы қабылданған әліпбиге қарап қайтадан латын әліпбиін қарап жатыр. Яғни бұрынғы латын әліпбиіне жаңа қарап. Әлі дағдыланып алмай кетіп жатыр ғой.
үйрене алмай жатыр. WhatsApp-қа келген, Ерлан мырза кешірімсіздер, WhatsApp-қа келген сұрақ бізде өте аз уақыт қалған екен, 3 минут. Жауап берсек, өйткені сұрақ маңызды. Қанеке, келесі жылы біздің елдегі қайда? Бюджет тапшылығы 5 триллион теңгеге жақындайды. Ұйымнан экономикалық тұрғыдан нақты қандай пайда көре аламыз? Ортақ нарыққа не ұсына аламыз? Қандай салаға инвестиция тарта аламыз дейді. Осы тұрғыдан алған кезде Дінмұхамед мырза, сіз экономистсіз ғой? Мынау мәселені қарастырған кезде міндетті түрде мынау бірінші осы түрк әлемінің бірегейліктің арқасында біз транзиттік потенциал әлеуетімізді арттыруға мүмкіндік туады. Мысалы осы жағынан, мысалы біздің мемлекетімізден қыруар қаржылар, мысалы темір жолына құйылып жатыр. Соның ішінде біз соны осының нәтижелерінің арқасында мысалы Қытайдан Лашанко елінен, мысалы Алтынкөл қаласынан Бакуға дейін мысалы 9 күнге дейін мысалы контейнерлік тасымалдау қысқарды. Мысалы Батуми, Поти Батумиға дейін 12 күнге дейін қысқарды. Осының бәрі мысалы үлкен біздің транзиттік әлеуетін арттыруға мүмкіндік септігін тигізеді. Соның кейін қазіргі кезде мысалы қазір Алтынкөл, Харгос, Достық, Алашонкө екі бағыты бар. Соған қоса қазір тағы да қосымша инвестициялық жоба жасап жатыр. Соның ішінде Бақты, Аягөз қосылайын деп жатыр. Осының бәрі сол мысалы Қытай елінен шығарылған тауар өнімдерін Еуропаға дейін тез арада жеткізуге мүмкіндік бар. Осының арқасында біз үлкен құрбар инвестицияны осы теміржол саласына да және басқа осындағы жатқан салаларға экономиканы арттыруға мүмкіндік бізге өте көп болып отқанын көріп отырмыз. Рахмет. Рахмет, құрметті спикерлер, уақыт алып келгендеріңізге. Әлемдік экономикада бүкіл түрк әлемінің алатын несі үлесі 1-2 триллион доллар екен. Бұдан бөлек мұнай көлемі бойынша түркі ұйымдарының мұнай көлемі 3%-ке жуық. Ал газ көлемі бойынша тіпті таңғалдырады, 10%-ға жуық біздің газ қоры бар екен. Әлемдегі газ қоры бойынша. Яғни халқының саны бар, жерінің асты байлыққа толы, азаматтарымыз жетеді. Тек осы барды дұрыс һәм тиімді пайдаланғанымыз игеді. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжасар. Көп жасайық. Сау болыңыздар.